жақсы көрем, ұлым. Той, таң атпастан неменеге шулап жатсыңдар? Әкем түрмеден шығыпты. Ертең үйге келеді. Шын айтып тұрсың ба? Анашым, шынымен ба? Иә, қызым. Иә. Пойызға билет алып та кең. Неге жылайсың? Қуанбайсың ба? Кет шұбар. Бұл қуаныштың көз жасы ғой, балам. Ал енді сендер тұрыңдар, жуыныңдар. Мен барып шай қояйын. Жақсы ма? Сосын үйді жинаймыз. Е? Қуанғаннан адам жылай ма екен? Қызық екенсің. Алло. Жақсы шүкір. Қайдасыз? Жұмыста жоқсыз ғой. Мен бүгін жұмысқа бара алмаймын, соны айтайын деп ем. Жай ма? Не болып қалды? А, құтты болсын. Жарайды. Еш алаңдамай тірлігіңізбен айналаса беріңіз. Бұнда өзіміз бір нәрсе қылармыз енді. Аха, жақсы. Жақсы. Аха, жарайды, түсіндім. Жарайды. Аха. Жарайды, сау болыңыз. Рахмет. Жібек, Санжар, шай ішеміз. Так, әріптестер, внимание. Айгүл бүгін шықпайтын болды дертін жұмысқа. Неге? Оған не болып қапты? Сол ертең келіп өзі айтар. Сол үшін Айгүлдің пісіретін тамағын өзің пісіресің, Гүлнар. Жарайды ма? А, жарайды. Үлгермеді жатсаң, өзім көмектесем. Жарайды ма? Жарайды, сен Жанар кімге ойлаға жәрдем бересің, Денир. В общем, все нормально. Жарайды. Жұмыстарыңды қараңдар. Балалар, Санжар, Жібек. Жалпан Бақыт қызы, сізді бастық шақырып жатыр. Жақсы.
Алло. Алло, апке. Сенші. Әкем келетін болды. Қазір тұра тұршы. Алина, құжаттарды қарап жіберші. Жібек, айта бер, тыңдап тұрмын. Сенші, әкем келетін болды. Әкем? Қашан? Қалай? Оны босатыпты. Ертең келемін деп мамаға хабарласыпты. Сен не, қуанбай тұрсың ба? Керемет емес пе? Енді әкеміз бізден бірге тұратын болады. Жарайды, мен жұмыстарым бар. Үйге келген соң сөйлесерміз. Апке! Ласыр, қалдырсын. Сіз ауай ме? Жақсын. Әзе? Әзе, не ол тұрыштық ол? Чай. Көңіл күйің жоқ қой. Бәрі дұрыс. Сәлеметсіздер ме? Сау болсын. Али, Әсия, сіздерді бастық шақыртып жатыр. Шақырдым. Сәлем. Ассалам. Уағалейкум ассалам. Отырмыз. Сіздерді жинаған себебім кеше мемлекеттік порталда жаңа тендер жарияланды. Ұтқан компания Райымбек даңғылының бойында салынайын деп жатқан ойын сауық орталығының сызбасын жасау керек. Біз сол тендерге қатысуымыз қажет. Ал ғимаратты көлемі қандай? Жалпы орталықты салуға 10 мың шаршы метр жер қарастырылады. Сол аумаққа 4 қабатты ғимаратпен қатар көлік тұрағы, ландшафттық безендірулер секілді тағы басқа қажеттіліктерді жобалауымыз қажет. Біздің компания үшін ауқымды жоба екен. Сондықтан да керекті құжаттардың барлығын жақсылап дайындап өткізуіміз қажет. Бұл жоба біз үшін өте маңызды сияқты. Сол үшін инженерлік есептеулерді қазірден бастайық. Таңшолпан, сіз компанияның салық бойынша қарыздары болса, бәрін жауып, бухгалтерлік құжаттарды ретке келтіріңіз. Әсия, сіз қажетті мамандармен байланыс орнатыңыз. Бізде жетіспейтін мамандарды басқа жақтан қарастырыңыз. Жарайды. Арайлым, сіз тендердің толық талаптарын барлықтарына жіберіңіз. Сіздер мұқият танысып шығыңыздар. Жарайды. Ендіше ертеңгі жиналысқа әркім өздерінің ұсыныс пікірімен дайындалып келіңіздер. Нақты міндеттерді анықтап, тендерге дайындықты талқылайтын боламыз. Жақсы. Жақсы. Бара берсеңіздер болады, рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Іше ғой, қызым. Кел, отыр. Шайымызды ішіп болғаннан кейін, үйдің іші сыртын тап-тұйнақтай етіп жинап қояйық. Жарай ма? Әкелерің келгенде ұят болып қалмасын. Ал сіз жұмыс қармайсыз ба? Жоқ, мен бір күнге сұрандым.
Әкем саған қаншада келет, күтіп алуға барайықшы. Тезірек көргін келіп тұр. Я, анашым, шын мені күтіп алуға барайықшы. Жоқ, әкелерім, өзім келе берем деген. А, жарайт онды. Сіздер онда үйдің үшін жуып шайып қойыңыздар, ал мен даланы сыпырайын. Ойбай, пысығынай өзінің. Анашым, қараңызшы, өз қапты балаңыз. Сен аң кішкентайсың. Сол септі барлық жұмысы бірігіп істейміз. Солай емес пе, анашым? Иә. Ішіп алыңдар шайларыңды. Сосын үйді де, даланы да бәрін тап-тұйнақтай етіп жинап қояйық. Әкелерің келгенде менің балаларым қандай еңбекқор деп мақтанатын болсын. Жарай ма? Мен әкеме шахматтан алған мақтау қағазымды көрсетем. Ой, мақтанша, болды қойшы енді. Тезірек шайынды шыққа жұмыс істейміз. Шығы. Әй, көрші, қалайсыңдар? Шүкір, өзің қайдан жүрсің? Мен сол, бергіп. Әй, жұмысқа кірісіп кетіпсіңдер ба? Қонақ келгел жатыр мәлде. Алмас, түрмеден босап шығып жатыр. Соған дайындалып жатырмыз. Сенің байындет күйеуі, ол қалай босап жүр? Пара бердің бәлде. Ешкінге ешқандай ақша берген жоқпын. Тәртібі жақсы болғаннан кейін ертерек босатқан көрінеді. Сенің сотқар байыңның тәртібі жақсы болатын болса, басқан білмеймін. Ойбай, менің күйеуімнен не жамандық көрдің? Өзіңнің алқаш күйеуің жөнде болсаңшы. Оны сүй маған. Әй, білмеймін. Түрмеден тәртібі жақсы болған соң жібере салды деген кім сенеді? Ақшаны қайдан алдың? Кредит алдың ба? Сенсең де, сенбесең де өзің біл. Әй, одан да маған көмектессеңші, үлгіре алмай жатырмын. Қазір уақытым болмай тұр. Кетуім керек. Кейін деп көмектесем. Осы көрші қуа де. Ерігіп жүрмін деп еді. Жұмыс айтып едіңіз. Уақытым жоқ деп тайып тұрды. Эх, енді папаңның шыққанын бүкіл көше естейтін болды. Чол, чол! Кел, мәне! Чол! Жей ғой. О, әпке, әпке. Қараңыз, әкем келет деп ауланың бәрін тазартып қойдық. А, жақсы болған екен. Мен әкемді қатты сағындым. Шарығым, кесін ботақан. Сіз не, қуанып тұрған жоқсыз ба? Мен бе, мен де қуанып тұрым. Жоқ, сіз қуанбадыңыз. Неге олай ойлайсың? Себебі Жібек әпкем қуанғанда жылады, ал сіз жыламадыңыз. Санжар, енді әргім арғылай қонады ба? Жарайды, мен үйге барайын, ә? Жүр, құтшыл! Құтшыл! Мә, мә! Жуып болсаң әкеле ғой, қызым. Аха, қазір. Қазанды қараш, қайнаса астын баса сал.
Қуамке? А біз тойға дайындалып жатырмыз. Тойға? Тойға деді ғой. Иә, кеміз наман есен босап шыққаны біз үшін той. Солай емес пе, анашым? Тапқан екенсің деп айт. Асия. Не, Асия? Бала шағасын ертеңгі күні не болатын ойламай, қылмыс жасап сотталған адам не үшін тойлатып қарсы алуымыз керек, а? Соның кесірінен қаншама азап шегіп, қиналған күндерімізді ұмыт қалдыңыздар ма? Тамақ ішуге ақша таппай ашып отырған күндерімізше, анашым. Асия. Қойын. Сіздер ұмытсаңыздар, мына мен, мен ешқашан ұмытқан емеспін. Сыныптастарымның теремшек, ұрының қызы деп мазақтап күлгендер әлі күнге дейін көз алдымда. Асия, болды емді, жекет. Ал сол кезде біздің асыраушымыз әкеміз қайда болды екен? Мына бізді ойламай, өзінің қара басын ойлап түрмеде отыр. Кім үшін? Не үшін, анашым? Сол әкеміздің ақымақтығынан қанша күнімізді шылаумен өткіздік. Асия! Әпке! Анашым! Анашым! Әпкем сөзін мән бермеңізші. Ашу мен айтып қойды. Көңіліңізге арнаңыз. Біз әкемізді. Әкеміз қандай болса да біз оны бәріміз жақсы көреміз. Мүмкін қателіктер жасаған шығар. Бірақ әкеміз жақсы адам. Өте жақсы адам. Иә, әкелеріміз жақсы адам. Жақсы адам. Машып болды. Әпке? Ал, айта бер. Иә? Қалайсың? Әпке, сәкем тұрға айтқан сөзіңіз дұрыс емес. Несі дұрыс емес? Өтірік па не? Мен өтірік деп тұрған жоқпын, дұрыс емес. Әкем түрмеге түскен үшін не? Бәріміз енді сен үшін жек көруіміз керек пе? Оның үстіне анамды ренжіттің. Әлде, әкеміз сотталды деп не? Бір өзің ғана қиналдың ба? Бәріміз де қиналдық. Бірақ ол біздің әкеміз. Сен жақтыртпасаң да, біз оны жақсы көреміз. Және ол да бізді жақсы көреді. Жібек, мүмкін менкі дұрыс емес шығар. Бірақ әкеміз жоқ кезде қалай қиналғанымызды есіме алсам жылағым келе. Жылайсың ба, ренжисің ба, өзің біл. Бірақ ондай мінезіңді ешкімге көрсетпе. Әсіресе анама. Әкем тезірек келсе екен. Сағынып кеттім. Қат сағындың ба не? Иә. Мен оған ұялы телефон алып бер деп айтам. Жоқ, Санжар, әзірше айтпай тұра тұр. Неге? Әкемізде қазір ақша жоқ. Неге жоқ? Бәлкім бар шығар. Түрмеден шыққан адамда ақша болмайды. Сол үшін шене сатып алып бер деп айтпа, ұят болады. Жарайды. Кейін өз жұмысқа тұрғаннан кейін, саған өз ақ бәрін сатып алып береді. Жақсы ма? Жақсы түсіндім. Шах және мод. Тоқтай тұр.
Жоқ, Санжар, олай болмайды. Сен мен сөзге айналдырып, жеңіп кеттің. Қайттан басына ойнайық, кел. На. Салыңыз. Арғыры жай өзіргін көптір. Аңыз. Әке! Әке! Санжар балам! Әке! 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 Қалайсың? Үйде өлер қайда? Жібек әпке ме, анашым үйде. Анашым, жібек әпке! Әкешім? Әке сайым. Сағындың. Мен де сөйлетті сағындым. Оның сен келуіңе. Рахмет. Алтындарым менің. Қыздар, жігіттер. Мәселе былай. Жаңа тендерге қатысуға құжаттарды дайындау қажет болып жатыр. Ол қандай тендер? Ойын сауық орталығы. Фирманың негізгі құжаттарын Асия мен бухгалтер өздері жинастырады. Ал сендер жоба бойынша жұмыс істеңдер. Серік, сен 4 қабатты орталықтың эскизін жаса. Қай күнге дайындап қойдың? Бүгін қай күн? Дүйсенбі. Дүйсенбі. 3 күн жете ме? Негізі иә, жеткілікті. Аптаның соңына дейін құжаттарды тапсыруымыз қажет. Түсінікті ме? Жылдамдатамыз. Не жақсы. Мен қыздармен бірге ғимараттың сыртын безендіру жайлы ұсыныс дайындайын. Гүл егу, сәндік ағаш отырғызу, көгалдандыру дегендей. Жарайды. Орталықтың ғимараты мен ауласын үйлесетінде етіп жасаңдар. Бір сөзбен айтқанда әдем болсын. Түсінікті. Серік, сен автотұрақтың жобасын жаса. Осы саланы жақсы білесің ғой. Қанша көлікке арналған автотұрақ? Шамамен 120-дай. Бұл нақты емес. Бұл жай жоба ғой. Егер де біз тендерді ұтатын болсақ, онда тапсырыс берушілердің айтуы бойынша жұмыс жасаймыз. Түсінікті ме? Иә, түсінікті. Кімде қандай сұрақ бар? Так, ешқандай сұрақ жоқ. Жақсы. Асия, онда жұмысты өзің қадағала. Басқа сұрақтарың болмаса,
Жұмысқа кірісіңдер. Әкей, бір зат айтсам бола ма? Айта қой балам. Бірақ оны Жібек әпкем айтпа деген. Айта қой. Біз Жібекке айтпаймыз ғой сенге. Айтпаймыз. Иә. Мен алдыңғы жарыста мақтау қағазын алдым. Рас па? Оо, менің балам күшті ғой. Иә, бірақ ол жарыста 3-ші орын алдым. Бірақ келесі жарыста 1-ші орын алуға дайындалып жүрмін. Ой, жарайсың балам. Талабыңа нұр жаусын. Оо, қызым келді. Сіремес пе? Ой, айнала. Мен болдым. Асия? Шайш. Алмас, қызыңа ренжіме. Өзіңе тартқан қырсық қой. Несіне ренжім? Бәріне өзім кінәлімін. Әкенің тәрбиесін көрмей өскен қыздан не сұрайсың? Жанында болып, қамқор болудың орнына түрмеде жаттым. Қой, өз өзіңді қажай берме. Бүлінген іштеңе жоқ. Қызыңның артық қылығы жоқ. Жұмысын істеп, табысын тауып жүр. Әсия жұмысқа шыққалы 1-2 жылда кредитімізді төлеп, жағдайымыз әжептәуір түзеліп қалды. Сол кредиттерін қысып, төлей алмай қиналып жүргендеріңді естігенде, өзімді қоярға жер таппай қатты қиналдым. Тіпті кейде еркек басым мен түнімен жылап шыққан күндерім де болды. Жарайды енді. Өтті кетті. Бұл да бір Алланың сынағы шығар. Аман есен босап шықтың, соған да шүкір дейік. Алмас, енді не істемексің? Жұмыс қарастырып көрем. Сосын мен түрмеге отырғызған Мұхтарға барам. Немене? Өтінем сенен, оған бармай-ақ қойшы. Өзің шартты түрде босап шықтың. Тағы ашуға булығып бірдеңеге ұрынсаң, қайтадан қамалып қаласың ғой. Ойымды ма? Еш нәрсе болмайды. Маған уәде бер. Ештеңеге ұрынбаймын деп уәде бер. Сен егер тағы да түрмеге отыратын болсаң, мен оған шыдамаймын. Мен әбден шаршадым. Бәде берем. Мен жай ғана сөйлесем. Жақсы. Шай. Алло. Уағалейкум ассалам, Таке. Қалайсың? Иә, үйде. Бүгін үйде бола тұрайын. Ертең хабарласам. Жақсы, сау бол. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Ұйқың тыныш па? Түсінбедім. Мені 7 жыл түрмеге отырғызғаннан ар ожданың мазаламай ма? Алмас, жүрші отырып сөйлесейік.
не әңгіме қайда жатыр? Мен сені жұмыс сұрап келдім десем, сен есеп айырысуға келген екенсің ғой. Ал айт, менен ала алмай жүрген қандай үшін бар? Маған күн төлейсің. Менің өмірімді қор болып, бала шағамның көрген қиыншылықтары үшін жауап беруің керек. Атаның басы, естідің ба? Мен саған бір тиын да бермеймін. Мен емес сен түрмеге отырғызған. Сен бүйтіп бұлғақтама. Тергеушінің өзі маған айтқан. Сенің сыртыңнан арыз жазып отырғызған Мұхтар деп. Тыңда алмас. Мен тергеушіге жазған арызымда қылмыс жасағандарды анықтап, жауапқа тартуды сұрағаным рас. Бірақ қылмыскерді анықтау мен шаруам емес. Ол жағын тергеушілеріне сот шешеді. Менің ол қылмысқа ешқандай қатысым жоқ. Өздерінің жасаған ұрлықтарының орнына маған жала жауып, түрмеге отырғыздың. Ақ болсаң, қылмыс жасамаған болсаң, неге сол кезде сотта айтпадың, дәлелдемедің? Енді 7 жыл өткен соң маған келіп айтып отырсың. Әлде мен компаниямның дүние мүлкі ұрланып жатса да, мен үндемей отыруым керек пе еді? Тапқан екенсің ақымақты. Ол кезде мені ешкім тыңдамады. Нағыз қылмыс жасағандар тергеушімен де, сотпен де келісіп алған айқын еді. Алмас, көп сөзді қой. Мен емес сен түрмеге отырғызған. Мен өзім тексеріс болған кезде ғана нысаны сапасыз материалдардан салынған білдім. Қысқасы бар, сенмен салғыласып тұруға уақытым жоқ. Е, Мұхтар! Айбіл, қалайсың? Шүкір. Күйеуің келіп, көз айдын болып жатсың ба? Ой, қуанып жатырмыз. Бар сырымды маған айтам деп едің. Неге менен жасырдың? Күйеуімнің бостандыққа шығатынын өзім де білген жоқ. Аяқ астынан телефон шалып, ертең үйге барам деген кезде қуаныштан жүрегім жарылып кете жаздады. Ой, құрбым-ау, қуаныштан жүрек жарылатындай жаңалық қой. Қалай қарсы алдыңдар? Енді қарсы алғанда бала шағамызбен үйде жинап, тамақ істеп, өзімізше тойладық. Дұрыс. Қалай өзгеріп пе? Аздап қартайған. Бұлай баяғы алмас қой. Енді 7 жыл аз уақыт емес. Дегенмен, уақыт өз дегенін алады. Иә, бәрімізде қартайып жатырмыз. Әсия қалай қарсы алды? Әкесіне ренжулі еді ғой. Ой, құрбым-ай. Бір жағынан мен қызымды да түсінем. Бірақ Алмас әкесі ғой. Дегенмен, уақыт өте бәрі реттелер. Реніш басылар. Ойымдама. Бәрі жақсы болады. Айгүл, жүр. Най-да-дай-дай-дам. Дай-дай-дай-дай-дым.
Әке, бәрі дұрыс па? Қызым, жұмыстан келдің бе? Сізге не болды? Әлде бір жеріңіз ауырып тұр ма? Бәрі дұрыс, қызым. Ойымды ма? Тек. Әке, не болды? Айтсаңызшы. Білмей тұрмын. Саған айтсам, өзімді ақтағандай болатын сияқтымын. Бүгін мені түрмеге отырғызған адаммен сөйлесуге бардым. Сізді түрмеге отырғызғаны қалай? Кім ол? Әке, мен сізді жемқорлық жасап, сотталды деп ойлап жүрмін ғой. Аның саған ештеңе айтқан жоқ па? Жоқ, ештеңе айтпады. Айтқа мен не өзгереді? Әлі жассың ғой, түсінбейсің. Ақша үшін қазір адамдар қандай қулық сұмдыққа бармай жатыр. Оны білмейсің. Өзімді сондай баппен отырып шықтым. Бірақ менің кінәм жоқ. Қалайша, әке, өзіңіздің кінәсіз екеніңізді дәлелдей алмадыңыз ба? Менің бұрынғы Мұхтар деген бастығым құрылысқа деп бөлінген ақшаны өзі жеп алып, бар кінәні маған артып соттатып жіберді. Мұхтар жалған құжаттар жасатып, сотқа, басқаларға да пара беріп, сатып алған болу керек. Мені сотта ешкім тыңдамады. Әке, кешіріңізші мені. Сізді босқа кінәлап жүр екенмін. Сізді салқын қарсы алғаныма іште қатты өкінемін. Қызым, саған ренжімеймін. Мен үшін тартқан азабың, көрген қиыншылықтарың көп қой. Бірақ оған басты себепкер Мұхтар. Қазір ол шіріген бай. Мені адам ұрлығы көрмейді. Соған қаным басыма шығып, сотталсам сотталайын. Бірақ кегімді алып кетейін бе? Әлде өзегімді өртеген өкінішті жұтып, түк болмағандай жүре берейін бе? Деп ойладым. Бірақ ер болсаң есеңді жіберме деген ұстанымда өскен. Маған қиын, қызым. Білмеймін. Әке, сотталсам сотталайын деп шаманы ойламаңыз. Балаларың үшін өткеніңізді ұмытыңызшы. Егер де сіз кек қолып тағы сотталып келсеңіз,
Жібек пен Санжар қыналып қалады ғой. Анам да әбден мес болып. Қой қызым. Әкеш. Я досым. Аман есен шығуың мен астан алып отыр. Рахмет. Жеті жылда зу етіп өте шығыпты ғой. Түрмеде күнің өтпей сарғайып отырғаның. Қайта саған рахмет. Қолыңнан келгенше маған да отбасыма да көмектесіп тұрдым. Саған көмектесіп тұрғанда кімге көмектесем? Мені қойшы, өзің қалайсың? Үйші қалай? Үйдегілер аман есен. Жұмыс сол. Кішігірім фирмам бар. Құрылысты қойдың ба? Алмас, сен сотталған соң мені де шығарып жіберген. Ал енді өзің не істемек ойың ба? Әзірше ауыл жаққа барып, бір аптадай демалып қайтсам ба деген. Қайтқан кісілерге Құран оқытып дегендей. Ә, оның дұрыс екен. Келген соң не ойың бар? Бар ойың жоспарың бар ма? Бар ойым мені түрмеге жазықсыз отырғызған. Мұхтардан кек алу. Кеше барып жолықтым. Мұхтарға бардың ба не? Иә, бардым. Сол оңбағаны бола. Темір тордың ар жағында қаншама жылым өтті. Отбасымда жоқшылықтың зарын татты. Атып тастар едім хайуанды. Балаларымды аяймын. Алмас, саған айтар ақылым, кек алу дегенді ұмыт. Бәлесінен олақ. Бір рет соттатқан адам. Айып деймісің? Қазір ол шіріген бай. Жоғарыда таныстар да жетеді. Басқа сотталып кетесің. Өзің айтпақшана балаларыңды, әйеліңді ойла. Айтқаныңмен келсем, бірақ бәрібір онымен есеп айырысуым керек. Алмас, тағы да айтам. Қайтырайыңнан. Саған не керек? Ақша ма? Мен көмектесе тұрамын. Кейін жұмыс деп аяққа тұрып кетесің. Міне. Әзірше қажетіңе жаратарсың. Жоқ, ақшаңды алмайын. Ниетіңе рахмет. Досым, еш қысылмай ала бер. Бала шағаны асырау керек. Сотты болған адамға жұмыс табу қиын. Міне, қолыңды қайтарма. Рахмет, досым. Жұмысқа орналасқан соң міндетті түрде қайтарым. Саған қайтар деп тұрған жоқ бұл. Алмас, шүнгі күлмен беріпті. Жұмыс жайылды, ойластырып көрейін. Рахмет, бауырым. Астана. Сағынған шығарсың. Түрмеде берме жөзіп. Қайдан келесің? Көршіге барғам. Екі балаға екі телефон қалдым. Балалар қуанып қалатын болды ғой. Жүр. А, айтпақшы, ақшаны қайдан алдың? Талғат берді. Талай жылдан бері доспыз. Кейін кезде көмектесу парызым ғой. Байып жатсаң келесің деді. Талғат өте керемет жігіт. Сен жоқта да ара тұра көмектесіп тұрды.
жұмыс туралы не деді? Қарастырамыз дейді. Жақсы, жүр. Тұра тұрш. Бірінші Санжарға ғана айтшы, әкең телефон әкелді. Жүрек қайтпай қойдыр, қызық болсын. Жарай, қызық болсын. Жүр. Санжарға нан қалтаңа тықты. Балалар! Санжар! Әкең саған телефон әкелді! Шын ба? Мәр, рахмет әкешім! Қашбек әкей, қарашы! Қандай күшті. Қызым. Мынау саған. Үш. Қызым. Кем ала ғой? Ала ғой кел. Рахмет. Ал құтты болсын. Келе ғой. Бастығы 10-15 минутта келіп қаламын, күте тұрсын деді. Енді не істейміз? Ештеңе істемейміз. Бұрынғы жұмысымызды жалғастыра береміз. Центрде отырғанда кемінде жарты жыл табысты жұмыс жасап, жақсы айлық алар едік. Қап. Енді білмеймін. Қай компания отырды? Тендер ұтқан Алатау құрылыс компаниясы. Осы нарықта жұмыс істеп жүргендеріне көп болған. Бізге қарағанда мамандары тәжірибелі. Мүмкін бастық бір ой айтар. Күте тұрайық. Кеш. Балаларға телефон алып келгенім. Қандай жақсы болды. Санжар көптен армандап жүреді. Жібек қызымыз бен ойнаймыз деп жалатып ала жалдадық қой. Жібек өзі сондай көңілшек. Әй қызым әй. Санжар! Жібек! Келіңдер қарбыз жейміз. Әй, балар, телефонның қызығынан шығамай жатқан шығар. Демалыс күні, балаларға шашыл жасап бірлік қайтет. Жақсы өрін. Бізде мангал шампурлар барады, бар мәл? Бар. Сарайда жатыр. Онда ертен шығарып, біраз тазу алайын. Ой, не вижу. Ой, не вижу.
сенікі менікінен күштірек, е? Ал әпкеміз кіші, одан да жақсы ма? Я-я, менікі жаңа үлгіде, ал әпкеміздікі ескілеу. Онда сен өз телефоныңды әпкеме берсеңші, ал сен менікін ал. Ой-бай, немене, жайшылық па? Енді ол кісі үлкен ғой, оның үстіне, оның жұмыстары көп. Ең жақсы телефонды сол алу керек деп ойлаймын. Дұрыс айтасың, әпкемізде қуанып қалатын болды. Ал әпкеміздің телефонын істейміз. Мен бәрін ойластырып қойғам. Қалай? Әпкем телефон мама алсын, маман телефон папа алсын. Санжар қатырасын сенде. Дәл тура солай істейміз. Кел, маған қарай, мен сені сөйтке сүрем. Сәл мұнда. Хоп. Әдемі, кеттік. Сен жүресің мұнда. Қарымыз, сені ол бәрдісті? Жүрегіңіз ба? Жүріңіз ала жүрге өтіңіз. Жедел жәрдем шақырайын. Жоқ, жоқ, керек емес. Сіз жүрекпен ойламаңыз? Жоқ, айтып тұрмын, қажет емес. Кішкене тәуір болып қалдым. Қазір басылады. Терең тыныс алыңызшы. Тұрыңызшы. Міне бұл. Осылай, қолыңызды көтеріңіз. Бірге. Жақсарып қалдыңыз ба? Жақсы. Я солай, қазір басылады. Рахмет, сізге кішкене дем алайын. Сіз бара беріңіз. Жоқ, сізді бұлай қалдыра алмаймын. Қажет емес. Сізге жүгіруге болмайды. Бәрі дұрыс. Я, қазір қайтам. Жүріңіз, мен сіз шығарып салайын. Жолда қиналып қаларсыз. Рахмет. Аяғыңыз ауыр болсын. Я, сәл ауырып тұрған бар. Жай-жай басыңыз. Thank you.
қайда екен? Адамның көздегені қайда екен? Оралмайды сол күндер бірге жүрген болды ғайын. Бақытым өзің менің естелік бол. Сен қалдың жүрегімде аяулы. Арманда аяқ асты, жаңбыр жауып кеткен айтамын. Иә, ауа райы әдем болып тұр. Қалай, тәуір болып қалдыңыз ба? Иә, рахмет. Сізден де оңғайсыз болды ғой. Жолыңыздан қалдырдым. Ха, жоқ. Ештеңе етпейді. Мен асықсамыз. Онда жақсы екен. Маған жұмысқа кешігуге болмайды. Бастығымнан ұрыс естимін. Мына түріңізбен қалай жұмысқа барасыз? Демалып, тынығып алмадыңыз ба? Жақсы болып қалдым. Жұмысқа барым керек. Қайда жұмыс істейсіз? Бір фирмада менеджер болып істеймін. Сіз ше? Мен бастығым тасым. Жүргізуші. Кешіксеңіз бастығыңыз дұрыс па? Бастығым сапарда. Қалсаңыз, үйіңізге жеткізіп тастайын. Жоқ, әуре болмай ақ қойыңыз. Рахмет. Қолыңа тікен кіріп кетесің, балам. Кірмейді әке. Байқа, оқама. Ой, жарайсың балам. Үлкен азамат болды деген міне осы. Ау, көрші. Амансың ба? Шығың мен. О, Бағила. Қалайсыңдар? Бала шағаларың қалай? Секен қалай? Жүр ғой ол. Бір күн жұмыс істеп, екі күн арағын ішіп. Әлі қоймаған ба не? Қойғанын қайтейін. Қайтадан бастайды. Әбден мазамызды алды. Оны қойш. Өзің бұтпиып семіріп алыпсың. Түрмеден емес, курорттан келгендей. Әй, сенді айтасың ғой. Есіп жатырмын. Мен жоқта. Отбасыма көмектесіп жүре кесің. Рахмет. Алла разы болсын. Несіне рахмет айтасың? Алыстағы ағайыннан жақындағы көрші артық дейді. Бір-бірімізге қол бағыс етпесек, көмектеспесек, несіне көрші боламыз? Рас қой. Айтпақшы, өзіңді шақырып, шай берейік демек. Ананың мастық тарқасын, содан кейін берерміз. Аман босық, әлі талай ішеміз ғой. Жарайды. Сәрет, жақсы, аман болды. Әй, балауса, жүр, кеттік. Балауса, қара, маған әкем телефон сыйлады. О, күшті. Кел, одан да мен сен суретке түсірейін. Сәл бұлай. Жымай. Осылай ма? Сәл бұлай.
Осылай ма? Е. Енді сәл бұлай. Жүр-жүр-жүр, онда емес бұлай. Күл. Сен жоғар ма, телефоныңды бір күнге бірет тұрс? Жоқ, бере алмаймын. Оның үстіне бұны маған әкем берді. Сен әке күшті ғой. Менің әкемізге ештеңе бермейді. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Маған Альфияны шақырасаңыз. Жақсы, қазір. Альфия, тұрыңыз. Не болып жатыр? Мен бәрін дайындап қойдым. Болат аға тағы бір тексеріп қарап шыққан деп жатыр. Түстен кейін сіз қол қойсаңыз, жібере берсек болады. Жақсы. Бүгіннен қалдырмаңыздар. Жақсы. Берік Мұхтарұлы. Да? Осы тендерді ұтсақ күшті болушы еді, ә? Болат аға тексеріп бітсе, маған кіріп кетсін. Жақсы, жарайт. Мен кете берейін бе? Мхм. Талғат деген досым жұмыс жайлы ақылдасамыз. Соған келіп кет деген. Үйде отырғанда не істейсің? Соған барып кетеді екеніміз. Ә, жарайт. Әсе, мен ғой Берік. Сәлеметсіз бе? Қалыңдалай, тәуір болып қалдың ба? Иә, бәрі жақсы, рахмет. Дәрі іштің ба? Иә, жаңа басын дәрісін ішкен, қазір жақсы болып қалдым. Дұрыс болған екен. Қазір келсем шыға аласың ба? Қазір қолым бос емес еді, жұмыстарым бар. Жарайды, көрсеткенше. Сау болыңыз. Әке, кім ол, кім? Не кім? Түрің бір түрлі болып тұр ғой. Кіме сөйлесін, аты кім? Машинасы бар ма? Ешқандай жігіт емес, жай танысын. Терге жүрсе, қоймадың ғой? Айтпайсың ғой, айтпайсың ғой. Кеттім, мамаға айтам бәрі. Жібек, тұра тұршы. Жізем аты кім? Қайдағы жігіт? Жай танысым, аты Берік. Әдемі е? Білмейм. Жұмыс дейді ме? Түрген сұл үшімін жет. Бас салын тәсетін болу керек. Мұнау үшін келдің бе? Барш. Жезіме мен сәлем айт. Ассалаумағалейкім. Ассалаумағалейкім. Бізге Талғаттың офисі керек еді. 321. Оң жаққа, 3-ші қабатқа. Жүре ғой. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Ой, сәлеметсіз бе? Талғат өзіңде бе? Иә, өзіңде. Кіреміз. Масеке, рұқсат берген? Алмас! Кір-кір кел, төрлет. Қалайсың бәрі? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Ой, дау жігіт болыпсың ғой, Санжар батыр. Қалай? Неше сыныптасың? 5-ті бітірдім, 6-шы сыныпқа күзде көшем. Ой, бәрекелді. Талғат аға, рахмет сізге. Не үшін? Ұялы телефон үшін.
Сіз әкеме ақша беріпсіз. Ай. Соған әкем ял телефон алды. Ай, бәрекелді. Игілігіңе сынай ғой. Ал. Кел төрле. Отыр. Иә. Қалайсың, досым? Шүкір, жақсы. Жұмыс жайында әңгіме бердіңізім. Жетіп келдім. Жұмыс жоқ емес. Бар. Таныс жігіттермен сөйлесіп көрдім. Бірақ сотталғанына байланысты ешқай жер қабылдамай отыр. Қазір өзің білесің, заман бұрынғыдай емес. Қатты қадағалайды. Түсінем ғой. Маған қара жұмыста жарай береді. Жүк түсіріп, жүк тасып дегендей. Бәрі сол мұқтардың кесірі. Бір бөлімді басқарып отыр едім. Енді қара жұмыста таппай жүрмін. Қойшы, еңсеңді түсірме. Өткені сөтті. Мен сені шақырған себебім, менде бір көлік бар. Қазір көп жігіттер көлігімен адам тасып отбасыларын асырап жүр. Естуімше, күніне 10-15 мың теңге табуға болады екен. Сонда менің көлігіммен адам тасы демекпісің? Иә, несі бар? Жақсы жұмыстың реті келгенше солай жасап көр. Ойланатын жайт екен. Көлігіңді жалға алғаным үшін сонда саған қанша төлеу керек? Ой, Алмас, сен де айтасың. Тегін беремін көлікті. Өзімде басқасы бар ғой. Бұл көлікті бар ғой, сатып жіберемін деп ремонттан шығарған еді. Саған бұйырыпты. Төменде тұр. Жүр. Барып көрейік. Жүр, балам. Әке, Талғат аға бізге көлігін бере ме? Иә, жүр. Мә. Жалпы, қазір көресі көліп жаман емес. Міне. Көлік осы. Ох, ақ тұлпар. Санжар қалай, ұнай ма? Деп, күштігін. Міне, от алдық көр. Әке, менде отырсам бола ма? Әрине, балам. Енді бұл сенің көлігің. Қалай екен? Керемет. Капот аш. Капотты қаяғынан ашат. Мына сол жағында, астыңғы жағында. А, мына үлкен бір. А? Аха. Қалай екен? Керемет. Рөлге отырмағалы біраз болды. Көлікке біраз жыл болғанмен моторы жақсы. Көріп тұр. Әке, рөлге отырсам бола ма? Әрине болады. Отыра ғой кәне. Қане, келе ғой. Қане. Кел. Санжар, бірақ айдап кетіп жүрме, жарай ма? Ал кәне. Қалай екен? Керемет. От міне. Бұл сенің көлігің болды енді. Құтты болсын дейміз бе? Иә. Рахмет ағай. Ал. Құтты болсын. Игілігіңізге мінесіз. Құжаттарды өзім реттеп беремін, жақсы ма? Алдыңыз. Ал. Ал. Амандықта. Талғат.
Рахмет досым. Қиналған сәтте әркес қол ұшыңыз бересің. Жұмысы жүрген кезде мына көлігің тіпті керемет болды. Ер мойында қаларған шырмес деген бұл жақсылығыңды ұмытпаспын. Бұйырса, еселеп қайтарым. Жоқ, ол туралы ойлама. 20 жылдан бері доспыз. Балаларың бар, жұмыс деп ақша тапасаң болмайды. Оның үстіне барлық қымбат. Жақсы. Осының бәрін түсінгеніңе рахмет, Алғат. Балалар да қуанып қалатын болды. Игілігіңе мен, досым. Рахмет. Аға, қолғабыңызды алып шықсаңыз, спарринг істеп көрейік. Саған менімен спарринг жасап әлі ерте. Кел, мен саған бір-екі әдіс үйретіп жіберейін. Жақсы. Алдың қол. Жай, лақтыр. Аяқтың ұшында. Аяқтың ұшымен. Бір орында лақтыр. Бір орында лақтыр. Аха. Осылай ғой. Ә. Арт қолды сал. Ашы. Осылай ма? Бәнді. Берік. Ау, анашым. Балам келе ғой, қымыз ішеміз. Ауылдан бері жіберіпті. Келе ғой. Ауылдың қымыз деген. Жақсы ғой. Керемет екен. Әкел, тағы құйып берейін. Айтпақша, Әлібектің жарысқа дайындалып жүргеніне біраз болды. Қалай, бір нәрсе үйренді? Дайындық жақсы сияқты. Дұрыс болған екен. Өзің жұмыстарың қалай жүріп жатыр? Шүкір, жақсы. Жақсы жұмысың бар. Құдайға шүкір, жағдайымыз да жаман емес. Үйленетінде жасқа келіп қалдың. Қалай былай? Бұл келін әкелетін ойың бар ма? Анашым, үйлену ойда бар. Бірақ қазір жас қыста бұл қиын ғой. Оның несі қиын? Таба алмасаң, маған айт, мен ақ тауып берейін. Жоқ, өзім тауып аламын. Сөйте ғой. Бірақ ұзаққа созба. Бүгін менен бұрын келіп алдысың ғой. Автобуспен келген жоқпын, көлікпен келдім. Мә, күйеуің түрмеден шығып, таксимен жүретін болғансың ба? Таксимен емес, алмас жеткізіп тастады, көлік алған. Мәссаған, жаңалық деп осыны айт. Қайдан алдыңдар? Қаншаға? Кредитке ма? Жоға. Алмастың Талғат деген досы бар емес па? Әлгі өзімен бірге жұмыс істеген. Ара-тұра көмектесіп тұратын досы ма? Иә, дәл өзі. Сол жұмыс тауып,
аяққа тұрғанша осымен табыстап деп уақытша берген ғой. Мә, құтты болсын. Нағыз азамат екен, дос деп соны айт. Иә. Алмастың сотталғаны бар. Жұмыс таба алмай жатып қалама деп ойымдаған едім. Жақсы болды. Бір жерге баратын болсақ, біреуге жалынбаймыз. Әсіресе балалар мәз. Алмастың айтуынша, адам тасып бір отбасын асырауға болады екен. Қазір көп адамдар таксилеп ақша тауып жүр ғой. Үлкен қалада ары-бері жүретін адамдар көп. Иә, дұрыс айтасың. Қалайсың, Жібек? Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Шүкір, жақсы. Алмас үйде ма? Жоқ, мамам жұмысқа алып кеткен. А, не болды? Бір жерге бар ғой, машина керек еді. Алмас үйде болса барып білет деп ойлағам. А, жақсы. Әкем ескертіп айтармын. А, айтпашы. Сен қазір боссың ғой? Иә. Жұмыс істегің келмей ма? Жұмыс? Қандай жұмыс? Бір танысым бар. Балмұздақ сататын жұмыс іздеп жүр. Үйдегілермен ақылдасып көрейін, сосын бір жарын бередім. Иә, жарайды. Айта ғой. Жақсы онда. Жақсы болсын. Не болды? Көңіл күйлерің жоқ па? Қайдан болсын? Қанша дайындалдық? Бәрі осы болған ба? Әлі де үмітті үзбейік. Тендер аяқталды ғой, қандай үмітті айтып отырсыз? Тендер ұтқан компания жұмыс ауқымы өте үлкен. Сол үшін бізге әріптес болатын компанияға жет деп бастыққа хабарласты. Ой, бұл жақсы жаңалық қой. Жоқ, олар бізді таңдап отырған жоқ. Тендерге қатысқан 3 компаниямен келіссөз жүргізбекші екен. Соның бірі біз, егер бізді таңдайтын болса, осы тендердің жұмысының бір бөлігін біз алатын боламыз. А, ол компаниямен кездесу қашан болады? Таңертең, онда шақырып жатыр. Әсия бастық үшеуміз баратын болдық. Иә. Келісімге келіп қайтыңыздаршы. О, келісім құтты болсын онда. Айтқан емес. Жеңіс, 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 жеңіс. Жеңіс! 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 Thank you.
Қандай ойларыңыз, ұсыныстарыңыз бар? Бірінші компания қазір келеді. Олардың ұсынған жобасы жақсы болғанмен, тәжірибесі аз. 2 жыл бұрын ғана ашылған компания екен. Бүгесіне айтасыз? Тәжірибеге ғана байланысты емес, көп нәрсе біліктілікке де байланысты. Араларында шетелде оқып келген жастар да бар екен. Сөйлес көрейік, не айтар екен? Қалған екі компаниямен кездесу өрдің ғой? Біреумен сағат 10-да, екіншісімен сағат 12-де. Түсінікті. Үшеумен де сөйлесіп көрейік, сосын шешеміз ақылдасын. Дайындала беріңіздер. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз, сәрі. Сәлеметсіз. Біз ұшқын компаниясында. Иә, сіздерді күтіп отырмыз. Бастықта бір кісілер бар еді, кішкене күте тұрсаңыздар. Иә, оңға әлі 5 минут бар. Жайғасыңыздар. Шай кофе не ішесіздер? Салқын су болса, күн ісіп кетті. Жарайт кірсін. Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Мен осы компанияның президенті Берік Мұхтарұлы болам. Менің орынбасарым Болат Шайманов. Және де көмекшім Марфия Арманқыз. Мен Мадина Зарұлы, бұл мен көмекшілерім Али және Асия. Өте жақсы. Асия мен біз таныспыз. Солай ма? Құпия болмаса қайдан танысыңдар? Еш құпия жоқ, бала бақшадан. Мен жоғарғы топта атаман болып жүрген кезде Асия төмен топта жылап жүретін. Асия, сенің есіңде ме? Жоқ. Я десе алмайсың ба бұндай маңызды сәтте? Я енді есіме түсті. Десем қалай болады? Әне, көрдіңіздер ғой. Тұр өтейік. Бизнесте ең маңыздысы сенім екенін білесіздер. Сенім бар жерде жетістік бар. Солай емес пе? Иә, әріптесіңнің сенімді болғанынан не жетсін? Мен Асияға сенемін. Бұл дегенім сіздердің компанияға толықтай сенем деген сөз. Рахмет сенім білдіргеніңізге. Сенімімізді ақтауға тырысамыз. Жоба ауқымды болғандықтан оны мерзімінде бітіру қиындықтар тудыруда. Сондықтан жобаға бөлінген қаржының бір бөлігін сіздердің компаниямен бірлесіп игерсек. Түскен табысты теңдей бөлеміз. 50-50. Қалай қарайсыздар? Егер сіздер жағынан осындай ұсыныс түсіп жатса, біз әрине келісеміз. Қуана келісеміз. Солай емес пе сен? Иә. Иә, әрине келісеміз. Тамаша ұсыныс екен. Берік Мұхтарұлы, біз басқа да компаниялармен кездесу өткізіп, ақылдасып солардың ішінен біреуін таңдап аламыз деп едік қой. Бізбен әріптес болатын компанияны таңдадық деп ойлаймын. Қалған компанияларға кездесу өтпейтін болды деп айта саламыз. Жақсы. Дайым болған соң қол қойып іске кірісеміз. Жарайды. Жақсы. Рахмет сіздерге. Сау рахмет. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Біз алып келдік. Ал менікі қойдың еті? Тауықтың етін әкелдім.
Анашым, балаусаларды ертіп әкелсең бола ма? Әрине, шақыр. Мамасын да шақыр. Кел, бауыз тиіп кетсін. Бара ғой, балам. Мен пияз турап келейін, е? Жақсы. Мә, қызым. Етті бұлай аласың. Ортасынан бұлай өткізесің. Бұлай саласың. Аха. Дұрыс. Мені қолыңнан бұлай қысасың. Осылай ма? Солай, солай. Істей бер солай. Байқа, қолыңда байла. Жаңа Санжар қайда кетіп қалды өзі? Үйге кіріп кеткен болатын. Санжар! Дұрыс, қоя бер. Ие. Ештеңе қымайды, үйреніп кетесің. Ой, баяғыда сендердің кішкентай кездерінде біз ана екеміз көп істейтінбіз осындайды. Қоя сал. Иә, иә. Жасай беріңдер, жасай беріңдер. Аға. Анашым, болса мен дарынды ертіп келдім. Келе ғой. Келіңдер, келіңдер. Сәлематсыңдар. Келе қойыңдар, келе қойыңдар. Қазір шашлық пісіреміз, бірге жейміз. Аналарың қайда? Олар жұмыста. А, жақсы. Ей, Дарын Батыр, қалайсың? Жақсы, өзіміз қалайсың. Ой, малат. Сен қоя бермейсің ба? Біз жасай берейік. Жасай бер онда, мен отқа барайыншы. Сөйт. Өшінде қапты ғой. Сендер қарап тұрыңдар бізге, е? Қазір осыны бірге жейміз. Сен жаттығуларың қалай болып отыр? Жақсы, жақсы. Дайындалып жатырмыз. Аха. Жарыс қашан дейді? Келесі айда деді. Дұрыстап дайындал енді. Бокс, бокс деп. Сабақты ұмытып кетпе. Ұмытпаймыз ғой. Сіздің жұмысыңыз қалай? Осы билярдтағыдай. Бірде бар, бірде жоқ. Е, есі өте күшті екен. А, жарайсың балам. Пісіп қапты ғой. Қазір жейміз. Ал дастарханға. Кет. Табақ қайда? Жүріңдер, балалар. Отырыңдар. Келіңдер, жақындаңдар. Ауылса, Дарын, отырыңдар. Кел, кел, қызым. Ой, ыстық екен, абайла. Абайла, абайла, қолын күйіп қалмасын. Қызым. Баласын. Мә, балам. Рахмет, әке. Рахмет. Ой. Дәмді мекен, ыстық болып тұрма, қакен ұстық берейін. Дәмі түрі. Бізде көптендер жемеген ерсіз. Енді қазір тойып жейсіндер. Ала ғой, әкел. Не дейсің дәмді? Қазір. О, әпке келді. Менсі шашырық жеп отырсында ма? Қарының да ұшкетті. Қай жерге отырсам болады? Келші менің орныма отыра ғой, кел. Бер жақында. Қазір. Кел, қызым. Отыр ғой. Қайсыз әке? Жақсы, кел. Отыра ғой. Сіз қайқы отырасыз? Мен отырам, мен де жерге отырам. Жоқ, бер отырыңыз да, дастырхан басын. Ал, міне қызым. Қай жүре?
ыстықтай дейік те, ыстықтай. Алыңдар. Мен өзім істей беремін. Ал. Алыңдар. Белі арттан ұмтыласын, жүз ады жымайын. Келісті? Келістік, келістік. Ерте келісіп көзім ойын ба? Балан, арайлы басқан ақтандары, оңақтың бәрін салдырын өлтір болан.
Ал Айша, мақтауға қазың құтты болсын, денсаулығың мықты болсын деп, бүгінгі жетістігіңді қарбызбен атап өтейік. Құтты болсын. Қандай? Дәмі мықты. Өзің таңдап алған ба? Айшаға салып бер. Рахмет. Маған үлкендеу қос кесіп беріңізші. Мына кішкентай. Ол әлбетте саған ортасынан кесіп берейін. Үлкен. Те? Ең тәттісі. О, әке келді. О, бұл не той? Алтын қызымыз әншілер байқауында жүлдегер атанып, соны жуып жатырмыз. Қарбызбен. Құтты болсын. Жарайсың қызым. Мақтау қағаз берді ме? Иә, бөлмесінде тұр ғой. Мақтау қағазын көрмей қойыңыз. Әйтпесе көп кетесіз. Ой, алтын қызымнан аяған ит жесін. Қаз қарбыз жеп қойған соң, бар көреміз, е? Әлібек, сен боксы не болып жатыр? Бір айдан соң қалалық жарыс болады, соған дайындалып жатырмын. Жақсы дұрыста дайындал. Берік, жұмысың қалай? Жұмысың алып берші. Бір қауіпті. Тендерге қатысқанбыз, соның нәтижесін күтіп отырмыз. Жарайды, көресің ғой. Ол тендер деген бірде бар, бірде жоқ дүние ғой. Ұтсаңдар жақсы. Ұтылсаңдар еңселерін түсірмей, жұмыстарды жалғастыра беріңдер. Жақсы. Дәмі керемет қой ма? Дәмі екен. Бүгін күн ыстық болып шөлдеп келген едім. Жақсы болды ма? Айша қызымның арқасы ғой. Жуаным қызым, алтыным. Жаның бір ұстады ма? Тарелкада самай қой ма? Әпке, мен сөзімде тұрып, анама іштен еткен жақпын. Енді маған бұл мұзда ат бересің. Сен не айтып тұрсың? Қандай сөз? Ұмыс қалдың мөне? Сен жігітің жайлы. Анашым, бұл туралы сізге айтқан жоқпын ғой, ә? Қандай жігіт мен бірінші десіп тұрым? Әпке, көрдің ғой? Тіпті оның көлік жүргізуші екенін барын. Таяқ жерсің мен. Қане, айтыңдар, қайдағы жігіт ол, мен неге ол туралы білмейім? Анашым, жігітім емес, жай танысым, Жібек айта береді. Аты кім? Қайда жұмыс істейді? Аты Берік, бір фирмада директор. Директор? Әпке, сен оның бастығын көлігін айдайды деп айттың ғой. Ол өзі танысқанда солай айтқан, бірақ кейін бұрын бастыға екен. Ол өзі екі сөйлейтін қандай жігіт? Байқа ақысын, қазір алаяқтар көп. Мә, жезе мұқты ғой. Машинасы маркас қандай? Қайдағы жезе, кертші бар.
Сәлеметсіздер ме? Қалайсыздар? Баршаңызға белгілі, біз тендерден ұтқан болатынбыз. Алайда, тендерді ұтқан Алатау құрылыс компаниясы бізбен бірге жұмыс істеуге келісті. Жақсы болды ғой. Иә. Осы жобаға атсалысқан басшыларыңызға үлкен рахмет. Әсіресе Асия сізге. Барлық іске жауапкершілікпен қарап, Алатау құрылыс компаниясының басшыларымен тіл табысып, келісім шартқа отыруға себепші болдыңыз. Көп рахмет сізге. Мәдина Зарова, бір рахметпен құтыламайсыз. Иә. Келесі аптадан бастап барлықтарыңыз сия қаласыздар, және де айлықтарыңыз 30%-ға көбейетін болады. Қалай? Керемет! Әпке, ау, Әсе әпке жаңа видеосын салыпты. Қай қандай? Әткен шекте жүрдір. Қойш, тауда қандай әткен шек? Мұны қарасай. Мәң мұнан таудың басында қой, құтай тұр. Қандай күшті. Бұл қай жер болды кейе? Видеудің жоғарғы жағында деп естігем. Тәу тұр, мен қазір картадан қарап көрейінші. Мен анашымға деп көрсетейін. Анашым. Ау. Әпкем таудағы суретін салыпты. Қандай әдемі. Анашым, жеземді көргіңіз келе ме? Көрейік. Міне, қараңыз.
әпкем екеуінің түскен суреттері. Күйеу бала сымбатты екен. Әдемі жұп, е? Қане, менде көрейінші. Туы, не аласын сен? Қане, көрейінші. Наш? Алшы. Барыңдар енді, шығы, барыңдар. Әкел енді. Санжар, алып кел деймін. Бермей. Санжар, бер деймін саған. Алып кел телефонды. Банкым не үшін алғансын? Ауыл шыққанда ауырлық етпей ма деген ғой? Ә, жарайды енді. Түкеннен ала саған ғой. Медеуге келмей керек көп болып та. Иә. Бұл жердің табиғаты маған өте қатты. Жұмылтып көрмей? Жүрек тәрізлес. Көріп тұрмын. Медеугеден үшті жет шақырым. Әккеншек бір жарым. Бері, жаңағы келген жолымыз бен қайтпаймыз ба? Жоқ. Мұна жақты әдем жерлер бір. Жүр солады көрсетесе. Жүр-жүр. Ешкім жоқ, бір адам. Жөн бәрі дұрыс. Мен білем қадам. Асия, бәрі дұрыс па? Берік, айттың осы ғын ажақтың жолдар жаман деп. Қайтайық шық, бағыма келген жолымызбен. Ай, тобығым. Аянда отырдым. Жүр мен саң көмектесем. Ауырып тұр дейін, Берік. Байқа. Ай. Қатты ауыр отырма? Ауырсын. Қаз, ана жерде кішкене тоқтай тұрамыз. Мына жерде демалдырайық.
Су ішіп алшы. Маған сөмкенді бересің. Қатты ауырдым. Сәл шығып. Берік алып отыр сен. Қас, сәл шыны. Байланыстағы жоқ. Жүр аласың ба? Жүр, мен сен арқа алмай. Жоқ, қажет емес. Жүр, жүр. Демо отырақ. Сен қысқа жолып білем деп едің ғой? Орманға кіріп, одан бетер адасып кетті сияқтымыз. Осы жолда бар сияқты еді. Су бар ма? Ана жерде жол бар сияқты. Кеттім, жүре берек. Кеш болып кететін болды жүр. Қазір. О, Влақ! Қызмолу? Е? Влақ бар екен ба? Ана жерге отыр ол? Байқа. Су да біткен еді, жақсы болды. Соны айтса, бұлақтың табылғанын айтам да? Е. Міне. Салқын екен, е? Берік. Я кеттік. Саясан үш жерде болып тұр. Телефоны өшіп тұр. Қа
қайда жүр екен не бұл қыз? Түн болды ғой. Телефон неге өшірулі тұр? Қуат таусылған шар, келіп қалар. Жарайды, қайда жүрсе де аман болсын. Тосайық. Қазымен қауын жеп болғаннан кейін геолокациядан есеп көрейін. Түн жарымында тауда не бар? Қалаға келсе, басқа біреудің телефонымен болса да хабарласса болады ғой. Қой, әкеңе хабарласайық. Неге айтпадыңдар деп ренжіп жүр. Кішкене тұрса тұрайық. Мүмкін келіп қалар. Енді келсе келе жатар. Әкеңе хабарлашы. Қас. Алло? Алло? Алмаз? Я, не болды? Асия үйге әлі келген жоқ. Оның несі мойындасың? Жүрген шығар достарымен қыдырып. Ол таңертең тауға кеткен. Содан жоқ. Телефонын да алмайды. Бәрі жақсы болады. Хабарласты ма? Жоқ, әлі хабарласқан жоқ. Кімдермен кетіп еді тауға? Берік деген дос баласымен кеткен. Енді оған хабарласыңдар ма? Оның телефон номерін білмейміз. Не істесек болады енді? Полицияға хабарлассақ қайтеді. Полицияға дейсің бе? Хабарласып көрейді. Мүмкін табуға көмектесер. Полицияма бар білесің бе, қош? Алло, полиция! Менің қызым таңертең тауға кеткен еді, содан бері хабарсыз. Телефонды алмайды. Не істесек болады? Таңертең бөлімшеге келіп арыз жазды дейді. Полицияны күтіп отырмай, тауға барып, таңертең өзіміз іздейік. Оның қай жерінен табасың? Менің досым дроны бар. Сонымен іздейік. Әпкем күндіз таудағы әткеншек жақта болған. Ол әткеншектің қай жақта екенін мен білемін. Әпкемді сол маңайдан іздейік. Иә, сөйтіңдер. Алмас, таңертең балаларды алып сол жаққа бар. Әлгі ниет дрон ба? Сонымен жоғары жақтан іздеңдер. Ал мен таңертең полицияға барайын. Ой, құдайым-ай, аман болса екен.
О, аға, қалайсыз? Көрінбейсіз ғой. Су қалай? Суы күшті. Үйде қонбадыңыз ғой. Анам түнімен ұйықтамай баяндап шықты. Қайда жүрсіз? Тауда. Тауда? Не болды? Айтсаңшы бірге білейік. Айтсам сенбейсің ғой. Кім ойлаған адасып кетерміз деп. Мына тауда адасып жүрсіздер ме? Шынымен күлкілі екен. Байланыс жоқ. Қайдан келгеніңді білмей адасып. Оның үстіне біреуді арқалап алсаң. Көрер едім күлгеніңді. Ол кім? Кімді арқалап жүрсіз тауда? Жай танысым. Ойынды жігіт емес шығар. Адасып жүріп арқалап алғаныңыз. Аты кім ол қыздың? Қойшы болды. Машақан, қазір тәуір болып қалып, бәрі жақсы уайымдама. Жақсы болсын да шықтылан екен. Емдейтіндер алдында уайымдап, ұрысқан шығарсаң. Оның несін сұрайсың? Үйдегілер түнмей, көз ілмеген, анам қатты уайымдаған соншал полиция хабарласыпты. Қойш. Сен үйдегілер не деп жатыр? Үйдегілер сол. Анам біліп алып, тауға қандай қызбен барып жүрсің деп сұрап. Қойш, мен туралы білем, а? Қандай қыз, қашан таныстырасың деп. Содан? Сол бұрындай кесе барып, таныспайды. Мен қазір дайын емеспін берік. Ода тұрған еш нәрсе жоқ. Жақсы болды ғой, жоқ.